Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермендер, жағымды пайдалы ақпарат бізден, назар сізден. Доброе утро, дорогие телезрители, с вами утренняя программа «Арайлы таң» на телеканале ТДК-42. Оставайтесь с нами, впереди вас ждет много увлекательного. Бүгін 20-шы қыркүйек, апта күні жұма. Ендеше алдымен әлемде қандай жаңалықтар болып жатыр екен, соны бірге білейік. Чилиде екі дельфин судың жағасына шығып қалған. Оны байқаған жергілікті тұрғындар дельфиндерді қайтару үшін жұмыла кірісті. Дельфинді үйіне оралту операциясына әскери теңіз полициясы мен құтқарушылар тіпті өрт сөндірушілер де белсене атсалысты. Олар Лос-Риос елді мекеніне қарасты Карол жағажайындағы дельфиндерді жүк көтергішке салып теңіздің терең жеріне апарып мекеніне қайтарды. Дельфин сөзі грек тілінен аударғанда бауыр дегенді білдіреді. Бауырмалдық пен мейірімділіктің жарқын үлгісіндей бола білген жануарларға адамзат та осылай бауырмалдылық танытты. Арқаны өртеу арқылы бұлшықеттің ауырсынғанын емдеу тәсілі жайлы естідіңіз бе? Мысырлық массаж жасаудың шебері науқастарды параондардың байырғы техникасын қолдау арқылы емдейді. Ол алдымен түрлі майлармен массаж жасап, қан айналу процесін жақсартып алады. Содан кейін адамның арқасына бірнеше қабат орамал жабады. Оның арқасында күйіп қалудан сақтайтын арнайы материал да бар. Сосын арқаға спиртке батырылған орамалды жағып тұтатады. Ол бір минутқа жетпей сулы орамалмен өшіріледі. Отты массаж адам денесіне ылғалды тартып алады, дейді массажист Саид. Отқа оранған массаж техникасын ол Мароккода үйренген. Бұны шебер қан қысымы жоғары, гемофилия және бірқатар басқа ауруға шалдыққандарға жасауға болмайтынын айтады. Частая причина недосыпа работающих людей – это шумные соседи. То затевают ремонт, то устраивают вечеринку. И как же в таких условиях нормально отдохнуть? Я жұмыстан шаршап келгенде ұйықтап бір тынығып алғым келеді, бірақ көршілер біресе ремонт жасайды, біресе бастаңғы ұйымдастырады, әйтеуір ұйқы бермейді. Дәл осындай тыныштықты бұзатын адамдармен қалай күресу керек? Біздің келесі бейнеүзікте. Любому жителю многоэтажки найдется, в чем упрекнуть своих соседей. То ссорят на площадке, то курят в подъезде, то загораживают автомобилем вход в подъезд. Это только малая часть претензий, которые доставляют неудобства и могут поссорить с соседями. Но из любого конфликта можно выйти победившей стороной, если вооружиться нужными знаниями. В любой проблеме касательно нарушения закона следует обращаться к своему участковому. Сегодня мы спросим у одного из них, как бороться с самой распространенной проблемой всех времен – шумными соседями. Первое действие, когда жители нам обращаются по поводу нарушения тишины, мы идем, устанавливаем квартиры, которые, где правонарушители шумели. После этого заявителя принимаем заявление и составляем правонарушителю административный протокол по статье 437, часть 1. Там мер взыскания 5 МРП. А если до этого в течение года привлекался правонарушитель, тогда составляем часть 2 по статье 437 меры взыскания действий МРП. Помните, даже если шум мешает вам днем, вы имеете право обратиться в полицию. Только перед этим следует произвести замеры шума. Всем известно, что президент Касым-Жомарт Токаев дал указание отметить 175-летие великого мыслителя, поэта Абая Кунанбаева на государственном уровне. Я дәл осы мақсатта Қазақстан Республикасы ұлттық банкі облыстық филиалы Абай атамыздың мұрасын насихаттау мақсатында әдемі бір кеш өткізген болатын. Ендеше назарларыңыз экранда болсын. Биыл 2010 жылы ұлы ақын, композитор, философ, саясаткер, ағартушы Абай Құнанбайұлының 170 жылдығын тойлауға арналған шаралар өз бастауын алғаны баршамызға аян. Қашанда осында ерекше шаралардың өз деңгейінде өтуіне ұйытқы болып жүрген Қазақстан ұлттық банкінің Батыс Қазақстан облысындағы филиалы бұл жолы да ақын шығармаларын насихаттауға арналған Абай мұрасы халық қазынасы тақырыбындағы әдеби кешті өткізді. Өлмей тұғын артына сөз қалдырып, қазақ поэзиясының шамшырағына айналған ақынға арналған шараның шымылдығын Қазақстан ұлттық банкінің Батыс Қазақстан облысындағы филиалының директоры Сәуле Шинол ашып, қадірменді қонақтар мен ұжым қызметкерлеріне жүрек жарды лебізін білдірді. Өздеріңіз білесіздер, біздің ұлы Абай атамыздың 175 жылдан орай Абай мұрасы халық қазынасы деген атты тақырыбына байланысты соған бүгін осындай шаралар өткізіп отырмыз. Енді шаралардың шеңберінде
абайдың қара сөздері, өлеңдері жалпына. Енді біздің өзгелтарға осы біздің ата абай атамыздың мұрасын насихаттау, жалпы ақпарат беру немесе деген мына осы жас ұрпақтарға кейбір мәлімет беру деген сияқты. Соған осыған байланысты бүгін біздер үлкен шара жүргізіп отырмыз. Көпке үлгі болар шарада ақынға арналған кітап бұрышы жасақталып, қаламыздағы Жұбан Молдағалиев атындағы ғылыми әмбебап кітапхана қызметкерлері келген көпшілікке абай мұрасынан сыр шертті. Ал филиал қызметкерлерінің Абай Құнанбайұлының кейпіне еніп, оның қара сөздерін оқуы қонақтарға қазаққа ойшыл ұстаз бола білген дарынымен сыр шерткізетіндей әсер қалдырды. Талайды тамсандырып, тамырын тереңнен тартқан тарихы тағылымды қазақ дейтін ұлттың ертеңі мен бүгінін жалғар әдемі шаралар тізбегі Ұлттық банк ұжымы қолдауымен әлі де жалғасын таба түсетіне бек сенімдіміз. Күннің бетіндегі кезекті дақтар сіздің өзіңізді жайсыз сезінуіңіздің себебі болуы мүмкін. Мүмкіндік болса, барлық шаруаңызды кейінге қалдырыңыз. Не стоит сегодня испытывать свой организм на прочность. Если у вас что-то не получается, не усердствуйте, поберегите себя. Тоқты, күтпеген жағдайға дайын болыңыз. Келісіп, пішкен тон келте болмас дегендей, өзіңіз сенім артқан адамдарыңыздың ақылына құлағасыңыз. Ешкімге уәде бермеңіз. Торпақ, өміріңізде жағымды жаңалық болады. Жаңа келісімге келуіңіз мүмкін. Алға құрған жоспарлардың жемісін көріңіз. Көңіліңіз қаламаған кездесулерден бас тартыңыз. Егіздер, үйдегілеріңізбен арада түсінбестік туындауы мүмкін. Өзіңіздің еңбегіңізді тым асыра бағалаудан сақ болыңыз. Бүгін маңызды жобаның сәті түсіп тұр. Шаян, күн қарбалас басталады. Жаңа идеялар туындауы мүмкін. Жан дүниеңіз арпалысқа түсіп, аласапыран күйішесіз. Достарыңызбен бас қосыңыз, кітап оқыңыз. Жаныңызға рух беретін іспен шұғылданыңыз. Арыстан, болашаққа сапар шегіңіз, алдағы жарқын күндеріңізді елестетіңіз, өміріңізге шырай береді ау деген жақсылықтарды осы жылға жоспарлаңыз. Сізді дос жаран, ағайын туыс, қос қолын көтере қолдайтына сеніңіз. Бекеш, кезгелген қиындықтарды абыроймен шешуге қолайлы күн. Артық энергия жұмсауға құлшынбаңыз. Қаражат мәселесінде салмақтап, әмияныңызға салмақ түсіруден абай болыңыз. Тарасы, үй шаруасына, отбасыға көңіл бөліңіз. Бір сәт сүйікті жандарыңыздың көңілін аулап, демалып қайтудың сәті түсіп тұр. Ал бойдақтар күнді өте керемет көңілмен өткізеді. Шаршаян, алда күтпеген қаржылық қиындықтарға тап болуыңыз ғажап емес. Сондықтан әліптің артын бағыңыз. Денсаулығыңыз сыр беруі мүмкін. Дәрігерге қаралып алсаңыз артық болмас. Мерген, бүгін сізге жүктелген жұмыс басыңыздан асып түсет. Отымды ұсыныс болу мүмкін. Достарыңызбен ақылдасып, өзіңізге ыңғайлы шешім қабылдаңыз. Тауешкі, қиялыңызға ерік беріңіз. Шабытыңыз шалқып, естен кетпес оқиғаға тап боласыз. Орындалуы мүмкін емес, сияқтанған армандар жүзеге асады. Мерейіңіз өсіп, қуанышқа кенелесіз. Суғиғыш, бүгін көңіліңіз нені қалайтынын анықтап алыңыз. Қандай бір істі тындыру барысында қателікке жол беруден сақтаныңыз. Қордаланған проблемаларды шешуге қолай бүгін. Балықтар, жаңа ұсыныстар түсуі мүмкін. Ең батыл жоспарларыңызды іске қосыңыз. Жанашы жандар жаныңыздан табылатын күн. Аяқтан шалушылар да кезігі мүмкін, бірақ оған алаң болмай-ақ қойыңыз. Одним из популярных видов завтрака считается бутерброд с сыром. Я уверена, что один из наших телезрителей сейчас ест ломтик сыра. Дәл сол сәтте Италияның Бра қаласында таң ірімшік қосылған таңға астан емес, ірімшік аптастан басталады екен. Мен сенімдімін, жұмысқа кетіп бара жатқан барлық біздің телекөрермендер сол жерге барғысы келіп тұрғанына күмәнім жоқ. Раз в два года в итальянском городе Бра, регион Пьемон, который издавна славится своими сырными традициями, проходит международный фестиваль сыра. Он длится 4 дня и чрезвычайно популярен у ценителей этого продукта по всему миру. Это настоящий праздник и очень важное событие как для знатоков и любителей сыров, так и для ремесленников, занятых в молочно-сырном производстве. Сырный фестиваль проходит на городских улицах, где устанавливают свыше сотни шатров,
которых производители сыров представляют свою продукцию и где проходит дегустация разных сортов сыра. Поскольку это мероприятие международное, то есть естественно здесь можно встретить не только итальянские лакомства, но и сыры Греции, Швейцарии, Франции, Боснии, Болгарии, Румынии. Свыше 20 стран представляют на фестивале свою продукцию. А это сотни сортов. Стоит отметить, что сама Италия производит более 500 видов сыров, причем каждый отдельно взятый регион специализируется на чем-то своем. Например, моцарелла – это неаполитанский продукт, а горгонзола – сыр с плесенью. Исторический продукт Паданской равнины – пармезано. Это типичная продукция Пармы. Фестиваль сыров Бра – это настоящая ярмарка вкуса, где любой участник может найти себе занятие. Гурманы проводят дегустацию, производители сыров обмениваются опытом, повара делятся рецептами. Традиционно в последние годы фестиваль собирает более 130 тысяч человек, участников и гостей праздника. Помимо гастрономического удовольствия, гости праздника смогут получить массу полезной информации о сырах, их видах, истории, способах производства, традициях разных стран, сочетаемости разных сортов с другими продуктами. Құрметті көрермендер, бүгін бізде қонақта Ақиқат пікірталас орталығы жастар қоғамдық бірлестігі президенті Ниязбаева Гүлбағым және дәл сол орталықтың мүшесі Амангелді Ермахан. Ермахан, Гүлбағым, біздің студияға қош келдіңіздер. Таңғы көңіл күйлеріңіз қалай? Рахмет сізге дейін бергеніңізге. Қайырлы таң барша көрермендер. Осындай танымызды Арайлы таң бағдарламасымен қарсы алып жатырғанымызға өте қатты қуаныштымыз. Сіздерге қонақта болып жатырғанымызға И мы тоже рады вас поприветствовать в нашей студии. Ребята, расскажите, пожалуйста, о себе. Қазіргі таңда Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің студенттеріміз, Ақиқат жастар қоғамдық бірлестігі пікірталас орталығының республикалық халықаралық дәрежедегі пікірсайысшылары боламыз. Ақиқат жастар қоғамдық бірлестігі орталығы, осы пікірталас орталығы туралы толығырақ айтып кетсеңіз. Ең бірінші пікірталас орталығы туралы айтпастан бұрын пікірсайыстың не екендігін айта кетейін. Қазіргі таңда қоғамда көптеген өзекті мәселелер бар, жан-жақты сыни көзқарастар бар, пікірлер бар. Солардың барлығын көпшілікке талқылануы ол пікірсайыс деп аталынады. Қазіргі таңда қоғамда ол үлкен маңызға ие болып келе жатыр. Елімізде де өздеріңіз көріп жүрген боларсыздар. Жастардың басты оларды көшбасшылыққа баулудың, олардың ойын еркін, нақты әдемі жеткізуінің ұшқыр ойлы оратор болуына үлкен себепкер болып жатырған қазіргі таңда адамды тұлғалық қалыптастыратын кезеңде көптеген әсерін тигізетін ол пікірталас болып табылатындығын көргіміз келеді. Батыс Қазақстан мемлекеттік университеті Ақиқат жастар қоғамдық бірлестігі пікірталас орталығы болып құрылған болатын. Берсін келе бұл алғашқы облыстағы алғашқы ұйым болып жастар қоғамдық бірлестігі болып құрылған болатын. Енді 15 жылдық тарихымыз бар. Қазіргі таңда үлкен жетістіктерге ие және де облыстағы пікірталас қозғалысын дамытып жатырған қазіргі таңдағы жастар қоғамдық бірлестігі пікірталас орталығы болып табылатындығын көргіміз келеді. То есть, иными словами, вы дебатеры. Но всем известно, что дебатеры поднимают актуальные вопросы для общества. Расскажите, пожалуйста, какие вопросы вы успели поднять? Бана алғы сөзінде айтып кеткен болатымын, қоғамда өзекті мәселелерді шешеді деп. Қазіргі таңда жастар саясаты мәселелер басқармасымен, сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігімен, Нұр Отан партиясымен бірлесе отыра үлкен бағдарламалардың негізін қалап жатырған олар пікірсайысшылар. Енді өздеріңіз білетін боларсыздар да, ауыл жастарынан ағылшын тілін жетік меңгертуге үлкен септігін тигізіп жатырған English for жастар жобасын осы пікірсайысшылар ұсынған болатын. Әр нәрсе бана айтты механизмін ұсынады дегенді, әр нәрсе өзекті мәселені шешу жолдарын ұсынатын бірден бір әмбебап тұлға ол пікірсайысшылар. Енді English for жастар. Расскажите поподробнее об этом проекте. English for жастар қазіргі таңда ауыл жастарының әлеуеттілігін арттыру, ауыл жастарының білім сауаттылығын арттыру, әлеуеттілігін арттыру, оларды қазіргі таңда елбасымыздың бағдарламасы бар ғой, үш тұғырлы тіл. Сол бағдарламасын қолдау мақсатында құрылған бағдарламаның бірі Нұр Отан партиясы және де Болашақ қауымдастығының бірлесіп
бірлескен жобасы болып табылады. Осы жобаны облыс бойынша, қатысушысы болам, жүзеге асырушысы. То есть, кто обучает детей? Ауыл жастарын ағылшын тілін үйретуге, ағылшын тілін жетік меңгерген ерікті студенттік жастар, студенттер, және де басқа жақтан Европа елінен келген мамандармен бірлесіп жасалған бағдарлама болған болатын. Облыста ол 8 ауданда жүзеге асты. Қазіргі таңда жақсы, оның жақсы нәтижесін көріп жатырмыз. Алда уақытта ол пилоттық режимде өткен болады. Қазір ол бекітілді. Қазір әлі жүзеге асып жатыр. А что нужно сделать для того, чтобы участвовать в этой программе? Мне кажется, нашим телезрителям будет очень интересно. Өңіріміздегі 12 ауданның аудан орталықтарында бастапқы жүзеге асқан болатын. Бұл шараға, бұл жобаға белсенді қатысқан мектеп оқушыларын болатын. Мектеп оқушылары 8-ші сыныптан бастап 10-ші сыныпқа дейін аралықта оқытқан болатынбыз. Бұл нені көрсетеді? Бұл қазіргі таңда ағылшын тілін жетік меңгертіп, еліміздің болашағы жалын жастардың білім сауаттылығын арттыру болып табылады. Хорошо, ребята, расскажите, пожалуйста, как вы пришли к дебатам? Мен Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетіне алғаш қылып бірінші курс студент кезінде келген болатынмын. Сол кезде қазіргі таңдағы пікірсайысшылар, біздің аға буындарымыз келіп пікірсайыстың форматын түсіндірген болатын. Жалпы пікірсайыс туралы ақпарат берген болатын. Сол кезде мен секілді басқа да студенттер пікірсайысқа деген қызығушылық танытып келіп, осы аға буындарымызбен бірге форматты үйренген болатынбыз. Солай қазіргі таңда форматты үйреніп, және де ендігі уақытта жас буындарды да тартып жатырмыз. Какими качествами должен обладать человек, чтобы стать дебатером, хорошим дебатером, оратором? Пікірсайысшыға ең бірінші керек нәрсе ол ізденімпаздық деген нәрсе. Себебі біздер әр ойын сайын бізге әртүрлі тақырыптар берілетін болады. Сол тақырыпты ізденіс керек болады міндетті түрде. Яғни біз бір күні, мен өзім филолог ретінде тек қана филология саласында ғана емес, сонымен қатар маған физика бағытындағы тақырып келуі мүмкін. Мен кейбір кездерде мектеп кезінде дұрыс оқымаған биологияны кейбір кезде оқып кетемін. Себебі дебатқа мен дейтін ол дейтін жан жақтылықты үйретеді маған. Яғни біз көп саланы қамтимыз. Ең бірінші ізденімпаздық, және де бізде дебат пікірсайысшыларға арналған үш қағида бар. Ол жазу, тыңдау, сыйлау деген нәрсе. Чтобы стать хорошим оратором, нужно быть хорошим дебатером, а также разносторонней личностью, не так ли? Хорошо. Керемет, енді алдағы уақытта жоспарларыңызбен бөліссеңіздер. Қыркүйек, қазан, қараша айларына қойылған жоспарлары бойынша, ең алдымен бұл республикалық турнир өткізу, және сонымен қатар екі облыстық ашық турнир өткізу, және мектеп оқушыларына арналған екі облыстық турнир өткізу, және де үш тілділікті қолға алып отыр. Яғни бізде қазақ лигасы, орыс лигасы, сонымен қатар ағылшын лигасы бар. Осыларды әлден қарай дамыту мақсаты жүргізіледі. Және де жаңа атап өткенде біздің жастар қоғамдық бірлестігіне биыл 15 жыл толып жатыр. Сол 15 жылдықты бүкіл облыс көлемінде үлкен дәрежеде атап өткізу деген жоспарымыз бар. Ермахан, Гүлбағым, біздің студияға келгендеріңізге тағы да көп-көп рахмет. Енді сұхбатымыздың соңында көрермендерге таңғы тілегіңіз. Құрметті көрермендер, еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай, шекті дүниен шексіз мүмкіндіктерін оңтайлы пайдалануларыңызға тілектеспіз. Еліміздің болашағы жалын жастар демекші, барынта жігерімізді еліміз үшін аямайық. Организмдегі витамин жетіспеушілікті болдырмас үшін күзгі мезгілде қандай жемістерді жеу керек, және олар пайдалы, дәмді, әрі салмақ түсіретін болса, тіпті жақсы. Да, необыкновенный грейпфрут – это источник полезных веществ и минералов, а также он помогает снизить холестерин. Давайте выясним, чем полезен этот грейпфрут, а также с какими продуктами его нужно употреблять. Грейпфрут ағашының ұзындығы 12 метрге дейін жетеді, ал жемісінің салмағы 500 грамм. Грейпфрут құнарлығы төмен және диеталық өнім. Оның 100 граммында бар болғаны 32 кал бар. Консервіленген грейпфруттың құнарлығы 37 кал, ал грейпфрут шырынында 100 граммда 30 кал. Грейпфрут мәйегінің құрамында көптеген пайдалы заттар бар. Олардың ішінде калий, магний, кальций, фосфор, натрий, йод, железо, темір, кобальт, мед, марганец, цинк, фтор минералдары, жасунық,
антиоксиданттар бар. Грейпфрут артық салмақпен күресетін диеталық азық болып саналады. Бұл оның құрамында холестеринді ыдырататын және шығаратын, зат айналымын жылдамдататын және қант деңгейін азайтатын заттардың болуымен байланысты. Қан құрамындағы холестериннің деңгейін қалыптастыру және диабет кезінде инсулинді қолдануды азайту үшін диетологтар күніне кем дегенде бір грейпфрут жеуді ұсынады. Асқазан сөлінің қышқылы төмен болуына байланысты асқазан ішек жолдарымен ауыратын адамдарға да дәрігерлер 200-250 грамм грейпфрут шырынын ішуге кеңес береді. Жас ұлғайған адамдардың грейпфрут қолдануы материалдық артериялық қысымда көмектеседі. Ендеше сіз де грейпфрут жемісін жеп тұруды әдетке айналдырыңыз, құрметті көрермен. Айдана, мен қазір бір байқағаным, адамдар өздерінің оқыған мамандығы бойынша жұмыс істемей, басқа мамандық бойынша жұмыс істеп жүрген. Может, просто слишком рано от нас требуют сделать такой серьезный выбор. 17-18 лет порой бывает сложно решить, с чем же связать свою жизнь. Ендеше дәл осы сұрақты студенттерге қойып көрсе қалай қарайсың? Согласна. Около 60 казахстанских выпускников не работают по профессии. Таковы данные Национальной палаты предпринимателей. Интересная статистика есть, но вот почему молодые люди решают работать не по диплому, узнаем у них самих. Я учусь на специальность маркетинг ускоренно. Да, сама выбирала, потому что мне эта сфера сейчас на данный момент очень интересна, и она развивается, и в будущем есть хорошие перспективы. Да, я планирую. Я хочу либо пойти работать в банковую систему, либо открыть свое предприятие. Я учусь на профессии менеджер по туризму, второй курс. Ну, мне эта профессия нравится. Я сюда поступил чисто из-за того, что здесь есть специализация ресторанного дела. Я вообще хотел заниматься этим, ну, изучать это. Но поскольку это есть в Алмате, в южных городах, ну, это далеко и проблемно. То есть рядом с домом здесь лучше. Да и плюсы в том, что я закончу и на туризм, и на ресторанное дело. То есть хочешь продолжить специальности? Да? Да. Перспективы есть. Я думаю, в будущем туризм в Казахстане развиваться будет. Тарих факультетінде оқиым. Екінші курс оқыватым. Енді мұғалім болғым келеді. Бұйырса болашақта және балдарды тәрбиелеп, мамандыққа қызықтыра біліп, болашақта жаңағы мықты-мықты балдарды білікті мамандар дайындап шыққым келеді. Өз мамандығы бойынша. Я учусь на специальности экономики, второй курс. Я выбрала эту специальность, потому что я люблю цифры, и мой папа, у моего папы есть бизнес личный, и я в будущем хочу ему помочь. Наш соцопрос показал, что нынешние студенты осознанно подходят к выбору профессии и будут продолжать работать по своей специальности. Это хороший показатель для прогрессивного будущего. Құрметті көрермендер, егер сіздер жақын жуық достарыңызды туылған күнімен немесе басқа да атаулы күнмен құттықтағыңыз келсе, немесе жай ғана қала тұрғындарына жылы лебіздеріңізді білдіргілеріңіз келсе, экранда көрсетілген 933-433 нөміріне қоңырау шалып, өз құттықтауларыңызды қалдырып кетсеңіздер болады. Немесе Петровский көшесі 103 мекенжайына келіп, өз құттықтауларыңызды қалдырып кетіңіздер. Да, дорогие телезрители, не забудьте поздравить своих родных и близких с днем рождения или же просто передавайте теплые слова. Мы будем рады передать ваши пожелания. Ну, а на этом наша утренняя программа подходит к концу. Спасибо, что провели его вместе с нами. Я, өкінішке орай, арайлы таң бағдарламасы өз мәресіне келіп жетті. Ал сіздермен 30 минут бойы бірге болған мен Еркебұлан Нұрпейсов және әріптесім Айдана Мәуленқызы. Проблема жігіттер. Вот бәрін шақырыпсың ғой. Проблема қой, жаңа театрда бір машина қысып қалған ғой. Мен не профпын. Серьезный жігіттер екен. Машинаны тартып алды. Естің ғой. Естің ғой. Машина алып қалды ма? Иә. Ызланда. Түрісесің ба? Әкел. Сен қайда қарап жүрсің? Алло. Салам. Досым машинасын алып қойсың ғой сен. Қайтар конкрет. Қайдасың? Болды, барамыз. Сен келмей қалма. Все. Төрт болса төрт. Давай. Жігіттер болды. Сағат төртке стрелка жетті. Барайық. Мен бара алмаймын. Неге? Төртте баланы алу керек Садикте. Төртте мен адам күтуім керек вокзалдан. Болмайды ол. Мен ауырттым жігіттер. Мен бара алмаймын. Мен туылсет кроссовкам жоқ. Жігіттер, мен қорқып тұрмын. Ақымақсыңдар ма? Айтып қойдық қой төртке деп. Одан да осы жерге келсін өзі. Осында келсін. Молодец. Басында тұрсын. Алло, брат, қалай? Мен ғой мана разборкаға шақырған. Брат, осы жерге келе алмайсың. Боқта.
бару керек ошо вариантчо жигиттер. Эмнен барабыз? Бийбит машинасын барайык. Эй, акмаксың, айткан жокпу, алдыртып койдун деп. Бурунба. Одан да милициямен барайык. Жарсайк, давай. Аша достар, миком басында, я сондай достар, пайдаланар тек шашуға. Патша достар, тене асында, дәл сондай достар, барлық кезде қасында. Жаманды шеуге дайын, жасуды шейді уайын, сынақтар сені шындай берген, көрген, келген сайын. Болмасаң да сен байыл, қара мен ақта айы, түбінде бір ақшасы жаман бәрін де бір қайы. Дос, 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 біреуі арынды, біреуі дарында, түсінетін жанында. Дос, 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 көрейін бағында, берейін барында, жақсы көрем бәрінді. Сені шындай берген, көрген, келген сайын. Болмасаң да сен байыл, қара мен ақта айы. Түбінде бір ақшасы жаман, бәрін де бір қайы. Дос, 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 біреуі арында, біреуі дарында, түсінетін жанында. Дос, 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 көрейін бағында, берейін барында, жақсы көрем бәрінді. Дос, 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 біреуі арында, біреуі дарында, түсінетін жанында. Дос, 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 көрейін бағында, берейін барында, жақсы көрем бәрінді. Hey!
бәріміз.